25 қазан – тәуелсіз ел тарихындағы таңдаулы күн. 10 жылдан астам уақыт бойы ұмыт қалған Республика күнінің мән маңызын сенаторлар осылай түсіндірді. Кеңес мүшелері Республика күнін қайтару зор мәнге ие дейді. Себебі осы күні қазақ елінің рухани құндылықтары, тәуелсіздікке дейінгі тартқан тауқыметі таразыға түсіп, көпшілікке насихатталатын болады. Тәуелсіздік декларациясы қабылданғанда мен Ақмола облысында облыстық әкімнің орынбасары болып жұмыс істейтінмін. Қуанышымыз ішімізге сыймай, сондай керемет қуанып едік. Өйткені біз ғасырлар бойы біздің ата бабамыз армандаған тәуелсіз елге қол жеткіздік деген. Сондықтан ойлаймын, осы күні біз бәріміз қуануымыз керек, сосын тәуелсіздік нығаю үшін еңбектенуіміз керек. Осы қала бір керемет, жаңа, көркем, көз тартар, адамның көңілін көтерер қала болып салынғанына өте қуаныштымыз. Қаланың болашағында зор, ұзақ ғасырларға тән жаңалықтар мен жақсылықтар тілейміз. Осы қаланың, осы өңірдің, облыстың жұртшылығына денсаулық, бақыт, бірлік, ырыс береке тілейміз. Мереке құтты болсын демекпіз.